Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төріне жайғасты. Иә, ендеше таныс болыңыздар. Жергілікті біздің отандық театр және кино актрисасы Супер жастар сыйлығының лауреаты Жәудір Сарыпбекова. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Жақсы. Сендерді көргеніме қуаныштымын. Иә. Келе жатқан жаңа жылыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Жәудір әпке, мынау сіздің соңғы түскен, жаңағы соңғы көрген фильм, 32 фильмі болатын. Сол кездегі сіздің образыңызбен қазіргі образыңызды көріп, өте үлкен айырмашылықты байқап тұрмын. Бірінші сұхбатты содан бастасақ, біздің көрермен үшін де ең бір қызықты осы фильм болып тұр, осы сіздің образыңыз болып тұрған сияқты. Осы самасасақ. Қалай шақырту алдыңыз бұл фильмге, қалай болды, бастан аяқ айтып берсеңіз бізге? Иә, 532 енді қазіргі таңда хит топ болып жатыр да. Бұған негізі мен басында кастинг жарияланған кезде өздеріне бармадым мен. Енді мен басқа съемкада болғаннан кейін, бірақ естідім сондай керемет, жақсы, сондай режиссер түсірейін деп жатыр дегенді естідім. Сосын бізде театрдан және жан-жақтан көп актерлар келіп қатысты. Шымкентте өтті кастинг, өйткені Қаратауда жақын жерде түсірілді ғой. Сосын маған бір күні ол кісілер өздері жазды. Меніңше театрдағы суреттерден или видеолардан көрген шығар, осы Зәурештің персонажын видеопроба түсіріп жіберіңізші деді. Сосын жарайды деп мен түсіріп жібердік. Бір рет түсірдік, екі рет түсірдік, әйтеуір 4-5 рет түсіріп, бір шамамен 2 апта дегенде сіз өттіңіз, құттықтаймыз деп хабарласты. Бірақ бір қызық жері, сіз сигарет тартасыз, соған келісесіз ба деді. Сосын мен жоғынды сигарет тартамаймын, және де сондай пастельный сахналар болса, мен ондайларға түспейм деп отказ бердім, бірақ ішімнен ту деп кішкене қынжылып қалдым да, енді болды ғой, енді ол сигаретке бұлар қатты қадалып тұрғаннан кейін мен алмай қоятын болды ғой деген енді кішкене сондай қобалжу болды. Бірақ сол менің қобалжу жатқанымды көріп, жолдасым актер ғой менің, Руслан, сол кісі жоқ, енді имитировать етуге болады ғой экранның алдында, сондай нәрсе жасап көрейін деп айт деп рұқсат берді. Сосын оларға қайттан хабарласып, жарайды, онда мен имитировать етейін дегеннен кейін, жақсы, поздравляем деп сонымен барып түсіп қайттық. Жалпы образды ашу кезіндегі қызықтарыңызбен бөліссеңіз, өте бір халыққа ұнаған образ болды, бір ерекше әсер еткен. Қалай алып шықтыңыз ол жерде, бір жаңа режиссер тарапынан, өзіңіз тарапынан мүмкін сценарийден бөлек қосқан дүниелер бар шығар? Иә, негізі бұл образды ашуда кішкене қобалжыдым, өйткені бұл қанша дегенмен орыс тілде. Негізі ол жерде қазақ тілге де аударуға болар еді, бірақ мен осыған дейін бір ғана орысша роликке түскен, бірақ ол халыққа онша тарай қоймады. Сондықтан бұл халықтың алдында ісіңді көретін болғаннан кейін осыны бір орысша характеристика беріп, орысша ойнап көруге өзім талпындым. Одан кейін бұл енді қанша дегенмен кәдімгі адам емес, бұл енді қанша дегенмен адам жегір, сондай каннибал ғой негізі. Оның үстіне режиссер айтты, ол кісі мен бірінші рет жұмыс жасап тұрмын, бұл образды бір ана жасы загадочная деді. То ли ол ауру ма, ол физически ма, ол моральны ма, бірақ бір ауру, сонда бір образ жасап шығару керек деді маған бір күн бұрын барған кезде. Олар тест жасап көрді маған, шашымды, тісімді, бетімді, қастарымды деген сияқты. Сол кезде түн мен ойланып шықтым, не істеуге болады, не может иықтарымды бір нәрсе істейін ба, или оның қолында, аяғында бір ақсақ бір нәрсе бар ма деп. Сонымен уже все, ертең съемка басталды, все начали деген кезде, может дауысымды өзгертермін деп ойладым. Бізде осы жазда «Қораз» деген спектакль қойылған Шанин театрында көктемде, осы биылғы жылдың премьерасы. Сонда Москвадан келген жас режиссер Әлібек Өмірбекұлы деген режиссер кеп қойды. Сол кезде біздің дауысымызбен жұмыс жасады. Дауысты түрлендіру, бірақ ол жасанды емес, ол сенің өзің табиғатыңда, өзіңде қонымда дауыс болу керек деген. Сол нәрселерді мен қолданып көрдім. Тәжірибеңіздегі бар нәрсе, хриппен. Сонымен әдегенде бастап уже ойнаған кезде режиссер ештеңе деген жоқ, қарап отырды.
сосын онда жарайды екен ғой деп соңына дейін сол дауыспен ойнап шықтым. Шынында байқадық дауысыңыз ерекше жаңағы екі тен. Сол кезде жаңағы дауысыңызда шынында айырмашылық бар. Жалпы бұл фильмнен кейінгі халықтың сіздің жаңағы көрермендеріңіздің оқырмандарыңыздың саны арта түсті иә қателеспесем бір өзгешелік бар. Сол жөнінде айтып өтсеңіз. Мүмкін жазғандарынан айырмашылық бар. Бізде негізі менің бұрыннан халық таниды ғой енді 2015 жылдан бастап сондай бір атышулы бір ролик шықты содан бастап іздей бастады бірақ менің аудиториям таза Қазақстан көретін еді. Енді бұл жерде менің қуанатыным СНГ көріп жатыр соған қуанам. Сосын менің аудиториям өзгерді, орыс тіліне өзгерді. Көбісі орысша жазады, орысша сұрақ қояды. Сосын менің бір қуанғаным бұл жерде тек қана озбыр әйел, сіз неге оны ойнадыңыз, жеркенішті дегеннен қарағанда бұл менің образыма көбісі кәдімгі қарапайым халықтың өзі, блогерлерді, актерларды, режиссерлардан бөлек кәдімгі қарапайым халықтың өзі кәсіби тұрғыда сын мен айтып жатты соған қуанамын. Жоғары дәрежеде баға беріп жатты. Жоғары тек қана бұл жерде көбінесе 70-80 пайызы актерлық шеберлікке баға беріп жатырды соған қуанамын. Сіз осы фильмге түсер алдын түсу барысында жалпы осындай нәтиже болады деп ойладыңыз ба? Ол фильм жарыққа шықпай тұрған кезде мысалы өзіңіз түсіп қойдыңыз ғой. Иә. Қандай нәтиже береді екен деген секілді. Мен уайымдадым. Енді қанша дегенмен ана жерде ет сойылып тастаған, малдың еті, сосын ана бөлменің өзі тусклы сондай темный. Бөлме кішкене уже еттің иісі сіңіп қалды. Сосын ана қолым қанға боялып кетті. Енді оның барлығы анау жаңағы бас, қол, енді оның барлығы реквизит қой. Киноға қолданылатын. Бірақ бұл қалай болып шығады екен? Оның үстіне халық енді мені қазақи жағынан таниды ғой, мынаны страшно болып кетпейді ма деген қорқыныш болды. Бірақ сол Қаратаудан съемка бітіп, жаңағы бізде театрда Ерсін деген актер түскен, арақ ішесің ба деген сол персонаж екеміз қайтып келе жатқан кезде, сен түсіп жатқан кезде мына жақта плейбекте тұрған режиссер барлығы басын шайқап, сен ойнап жатқан кезде, Жәудір, сен Құдай қаласа жарасың депті енді. Бұлтты, я Құдай қаласа деп. Мұсынаға бағасын бірінші оқиып қойды. Бірінші оқиып беріп, ол уже чаттарға жіберіп қойған ғой, сыртынан телефонға түсіріп, Жәудір, Құдай қаласа жарайын деп жатыр деп өзіміздің ортамызда. Сол кезде кішкене қуанып қалдым да, бірақ уже премьера басталады деп мені олар Алматыға шақырды. Олар предпоказ болды ғой. Кәдімгі шақыртумен закрытый предпоказ болды. Сосын мен барам деп тұрған жерінен бір тірліктермен барамай қалдым. Әпке бір екі. Екінші серияда мен сіздің серияңыз көрсетіледі ғой, келіңіз деп сөйтті. Бара алмай қалғандықтан мен прямой эфирді енді қазір телефонда барлығы дайын ғой қарап отырдым. Сол күннен бастап уже менің парақшамды деген көп адамдар көріп, жаңағы профессионалдардың өздері менімен жақын танысқысы келіп, уже ертесіне кәдімгідей сайттардан, газеттерден сұхбаттар, телевидениеден сұхбаттар келе бастады. Сосын сондай бір жақсы, күшті, шетелдегідей әсер. Иә, менде бұған дейін ондай әсер болмаған, тіпті Қазақстанда мен айта алатын едім осы киноиндустриядағы актрисалардың сондай шырқау шегіне жеттім деп осы рөлде айта аламын. Мынау Ерсін аға да рөлін өте жақсы алып шыққан, біз оны көріп отырып, мынау біздің жергілікті актер-актрисалар өте керемет, біз үшін де бір үлкен мақтаныш болды көріп. Көзайым болдық, үлкен рахмет айтамыз, осындай сізге де үлкен сәттілік тілейміз. Осы тұста сұрай өтсем, жалпы қазіргі таңда, жалпы сіз осы кино саласында жүргелі бері көбінесе алатын рөлдеріңіз осындай стильде, жаңағы қатыгез, ал өмірде мүлде басқа адамсыз. Режиссер осылай таңдап береді ма сізге, әлде өзіңіздің тарапынан ықпал болады ма, осыған тоқталып өтсеңіз? Иә, енді актриса болғаннан кейін кастингтерге барамыз, сосын ол жерде бірнеше рөлді ұсынып көреді, сосын ана рөлді ойнап көріңіз, мына рөлді ойнап көріңіз деген кезде әйтеуір отрицательный рөлге түсіп қалып жатамын да, уже таңдалдыңыз деген кезде уже отрицательный рөлге барып тұрамын. Сосын мен енді бір екі үш рет қайталанып түскен режиссерлар енді өзіміздікі болып қалады, таныс болып қалады, сол кісілерден сұраймын. Осы халық қатты возмущаться етіп кетті ғой, неге сендер маған сондай отрицательный роль бере бересіңдер десем, сіздің мына скулаңыз, экранға түріңіз, бет әлпетіңіз, көзқарасыңыз және де сөйлеген өзіңізде де сондай характер бар дейді да.
Сондықтан режиссерлардың кінәсі болып тұр енді бұл жерде. Ал жұбайыңыз келсе ме осы сізбен? Кім? Жұбайыңыз. Бізде сіздің жұбайыңыз жаңағы елге танымал актерлардың бірі жаңағы Руслан аға. Ол жаңағы сіздің рөлдеріңізге байланысты пікір білдіріп отырады ма? Пікір білдіріп отырады. Ол жаңағы сұрақтарға өткенде бір оқушылармен, Сақ киностудиясының балаларымен кездестік. Сол жерде осындай сұрақ қойылып жатыр да. Сетте жоқ, бұксының жақсы сондай бір рөлдері де бар ғой. Просто мынау алға шығып тұрғаннан кейін осыны көріп қаласыздар деген сияқты жауап береді. Көбінесе жаңағыдай сұсты рөлдеріңіз көрерменнің жаңағы көп көз неге қаралып жүр. Енді бұйрық шығар, бірақ мен сондай сұсты рөлдердің берілгеніне де қуанамын. Неге? Өйткені осы арқылы халық қатты танып, халық кәдімгідей жақсы көріп, сондай персонаж болып кеттім да. Енді кейде сондай бір жақсы ананың рөлдерін ойнап жүрген актрисалар, отандық актрисалар көп қой. Қайта олардың жанында мына отрицательный рөл кәдімгі мына көзіңнің алдына бадырайып көрініп тұрады екен. Негізі жағымсыз рөл көрерменге бір есінде қалып кетеді ғой. Мынаны жаман көремін, анау мынау деп. Сонда да соның зерттеп ол кісі қандай екен өмірде деген сияқты қызығушылықпен көп болады. Иә, сіз кәдімгі жайдары, өмірде нәзік, сондай жақсы адам екенсіз ғой, сізді жақсы көріп қалдым деген сияқты. Осы мынау Белеше тәте деген ат қойып алды. Сосын Белеше тәте, сіз сондай жақсы адам екенсіз ғой деген сияқты хаттар келіп жатады. Бірақ менде осы Серік Талас алғашында «Гарантия» деген фильміне түстім. Ол жерде де сондай отрицательный рөл еді. Кейін ол кісі сізді енді басқа қырынан көрсетіп көрейінші деп кейін «Байлық» деген ролікке шақырды. Ол жерде садақа сұрайтын. Кейін тағы да сондай сияқты бір аянышты сондай образдарға шақырды. Оларды да халық жақсы танып, салыстырмалы түрде сіздің мынандай образдарыңызда жақсы шығады екен ғой деген сияқты пікір білдіріп жатады. Бірақ енді алғашқы 2015-те «Үйіне қонақ» кететін ролик бар еді ғой, «Алғаның жаман жолықса» деген. Сол образдан бастап уже халық тек қана сондай образда ойнайды екен деп, өйткені анау көп таралып кеткен ғой. Қарап тұрсақ, сіздің жалпы көбіне ойнап жүрген туындыларыңыз тәрбиелік мәні бар, сондай бір елімізде отандық шығарылған новеллалар. Ал енді мына рөліңізден кейін енді сіз осындай үлкен бір туындыларға жалпы шетелде болсын, мүмкін біздің еліміздегі үлкен режиссерлар болсын шақыруы әбден мүмкін. Мүмкін шақырып та жатқан шығар. Ал бұған көзқарасыңыз қалай, бұйырса болашақта? Осы жақында болғанда, осы 532 шыққаннан кейін маған Алматы қаласынан хабарласты кастинг директорлер, сізді лесбиянканың рөліне көрсетті. Сосын интересный да енді образ, бірақ ол жерде сондай бір интимный, сондай жаман нәрселер көрсетілмейді, тек қана сіздің характеристикаңыз сондай лесбиянка, сондай хладнокровная деп түсіндірді. Сосын жарайды дедім мен, ойланып көрейік дедім, бірақ кішкене гонорарына келісе алмай мен бара алмай қалдым. Егер сондай сапалы проект болып, сондай интересны характері, образдары сондай болатын болса, неге келіспеске? Енді өзімнің талаптарым бар, әрине оларға қоятын, бірақ маған сондай образдарым жан жақты болса екен деймін. Театрда да, кино саласында да. Менде негізі театрда да рөлдерім өте көп. Театрда 2009 жылдан бастап жасап жатырмын, биыл 12 жыл. Ол жерде де бір ғана образды сомдамаймын, сондай бір жақсы емес, әртүрлі образда ойнаймын, сол мені қуантады. Енді актерлар неден қорқады? Штамп болып қалудан қорқады. Бізде режиссерлардың кішкене кінәсі де бар бұл жерде. Бір актрисаның болмаса актерді бір образда көретін болса, соны қайталап шақыра береді. Болды, одан басқа ана ойнай алмайды деген сияқты. Актерді жан жақты көру керек. Актер сол үшін актер деп білемін де мен. Ол жан жақты образдар жасаушы негізі. Керемет. Солай. Енді тағы бір сұрақ болып тұр. Осы актер, актриса болу үшін адам бойында қандай қасиет болу керек, сол туралы айта кетсеңіз. Осы дәрежеге жету жолыңыздан бір түйгеніңізбен бөліссеңіз. Иә, актер, актриса болу үшін енді міндетті түрде оқу керек екен негізі. Енді театрдан бөлек, театрда таза кәсіби мамандар жұмыс жасайды ғой, ал енді кинода әртүрлі мамандықтағы адамдар актер болып қалу мүмкін. Өйткені кастингтен түрі келеді, кішкене қабілеті келеді деп жаңағы модельдерді ала салады, болмаса басқа мамандықтың иесі келіп қалады деген сияқты. Бірақ ол бәрібірде оқыған адамның жанында оның айырмашылығы болып тұрады. Неге сен 4 жыл бойы сол мамандықты оқисың?
сондықтан да мен айтатын едім, тек қана оқу керек. Оқу керек тек қана актерский дейміз, актерскийді оқып жүріп те, актерскийді бітіріп болғаннан кейін де негізі оқуды, кітап оқуды тоқтатпау керек екен. Басты кітап оқу керек. Деп мен негізі соны түсіндім. Біз енді көбінесе кітап оқуға ой қойшы уақытым болмайды деп жатамыз ғой, бірақ соғырлым телефонда отырамыз. Бірақ соған кішкене уақыт тауып, тілдің дикцияға да, сенің сөз байлығыңа да, сенің памятіңе де, осының барлығы актердің қаруы, құралы ғой. Памяті, оның сөз жаттауы, оның сөзді қалай жеткізуі, оның жаңағы сөздің мән мағынасын ашып сөйлеу, оның барлығы актердің жұмысына кіреді. Сондықтан кітап оқу керек. Енді оның кітап оқудың артында көп нәрселер бар. Менің айтатыным, кітап оқу керек. Басты сол дейсің. Жалпы сіздің жау түскен киноларыңыз жөнінде айтып отырмыз. Енді осы тұста сұрайықшы, бұл салаға қалай келдіңіз? Қандай қызығушылықпен, кімге еліктеріңіз? Мүмкін ата-анаңыз қарсы болған шығар. Содан бастап айтып берсеңіз. Негізі мен әдебиет, филология, ғылым жағын таңдадым басында. Сосын енді кішкене бал жетпей қалып, сосын случайно Түркістан қаласындағы Қазақ түрік университетіне өнер факультетіне түстім. Сол жерде бір таныс кісі болды. Ән айта алады ма? Ән айталса кішкене шанс бар оған деді. Енді мектепте ән айтатыным бар еді, но сондай қатты шырқамасам да, жарайды деп Түркістанда вокалға түстім. Вокалда бір жылдай оқыдым, бірақ вокалда қиналдым. Өйткені менің түскен жылы менің курстастарым өте жоғары ән айтатын еді, жоғары деңгейде. Сосын олардың жанында өзімді кішкене төмен санап, дұрыс емес сезініп жүрдім. Содан кейін менің бағыма, орайыма Алланың бұйыртқаны шығар, енді осы күндерге жеткізу үшін шығар. Бірінші курста біздің вокал курсымыз жабылып қалып, бізді актерлық кафедрасына, сол актерлық шеберлікке өткізіп жіберді. Өзімде ауысқым кеп жүрген, сол жаққа қарап қызығып, мыналардың сабақтары қызық, өте этюд жасайды түрлі-түрлі. Сосын сол екінші курстан бастап, сол актерскийді театр және кино өнер мамандығын тамамдап шықтым. Демек, бұл актерлық жолға сіз тағдырдың өзі алып келді, иә? Соған қуанам. Мүмкін мен сол вокалды аяқтап, қазір хорда ма тұратын едім деп өзім әзілдеймін де. Енді хордың да мамандары жақсы ғой. Дегенмен, мен де өзімде бір кішкене сондай лидер болсам, алдында жүрсем, қай мамандық болса да, мектеп кезінде де, университет кезінде де қатарымның алдында жүрсем екен деген сияқты сонда принциптер бар еді да өзімде. Сондықтан міне қазір сол армандарыңыз орындалып жатыр. Ал Руслан аға, мен қалай таныстыңыз? Бір екеуіңіз де өнер адамсыздар, екеуіңіз де бір отандық белгілі, қарапайым емес белгілі актер актрисасыздар. Бір шаңырақ астында, бір отбасында Енді біз Руслан екеміз театрда қазір тұрмыс құрғанымызға екеуміздің 10 жыл болды. Қазір Құдайға шүкір екі ұл, бір қызымыз бар. Руслан негізі, мен Руслансыз өнерді қазір елестете алмаймын. Осы алғаш осы Русланға тұрмысқа шыққанда менің әкем қуанған. Өзінің өнер жолын жалғастыратын болды ғой, өзінің түсінетін адамға тұрмысқа шықты деп. Түсініспеушіліктер енді ол постоянно болмайды. Ол тіпті өнер адамдары емес отбасыларда да түсініспеушілік болып тұрады ғой. Бізде енді арасында кішкене бір 5% қызғаныш болып тұрады арасында. Соны сұрайын деп отырмын. Ол енді 100%-дің 5% ғана. Сосын арасында енді мені мысалға Руслан Алматыға барып, Астанаға барып, 10 күндеп, 20 күндеп, бір айлап съемкаға түсіп келгенмен, маған ондай рұқсат берілмейді деген сияқты да. Сондай бір арасында. Әркімнің өзінің құқығы бар. Иә, өзінің құқығы бар. Бірақ менің қуанатыным, біз Руслан екеуміз бірге танылдық. 2015 жылы жақсы сондай ролик шықты. Содан бастап екеуміз постоянно бірге ерлі-зайыптыларды ойнап жүрдік. Алматыдан кастинг келсе де, екеуміздің ерлі-зайыпты екенімізді білмей тұрып, бізді екеуімізді ерлі-зайыптыға қойып-қойып, кейін барып таң қалып жатады. Оказывается, сіздер ерлі-зайыпты екенсіздер ғой деп, иә деп.
сөйтеміз да. Сосын режиссерлардың көбісі айтады, сіз екеуіңізде бір химия бар араларыңызда деп. И театрда ойнағанда да, кинода ойнағанда да сондай бір искра болып тұрады деп сөйтеді да. Сол қуантады мені. Және де 2019 жылы бізде театрда сондай номинация бар өзіміздің арамызда. 2019 жылдың үздік актері және үздік актрисасы деген номинацияны екеуміз бір жылда алдық. Ол енді бізге, біздің отбасымыз үшін, Руслан екеуміздің өнердегі жолымыз үшін бізге тарихи сәт ол негізі. Өйткені кімге кімге ондай бұйыра бермейді да. Может, ол кезде Русланның өзі алып қалу керек пе, или мен алып, он, бірақ екеумізге бірге түскеніне кәдімгідей, әлі күнге дейін қуанам, ол бұйыртса, сондай жасымыз ұлғайып жатса да, сол сәт мен үшін тарихи сәт болып қалады. Демек, Руслан аға екеумізді тағдыр осты, әрі тек жақсы жақтары басымырақ дейсіз ғой. Жақсы жақтары. Әрине арасында 5% қызғаныш деп жазасыз. Ол да болып тұру керек сенің. Болып тұру керек. Егер мені жарайды сен бір айға барып түсіп келе бер деп немқұрайды жіберіп жатса, ол да жақпас еді. Неге қалай бұл деген сияқты. Сондықтан ерлі зайыптылардың арасындағы бұл қалыпты нәрсе ғой. Өте рахмет апке, мына алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңізге. Сізбен сұхбаттасып қызықтарыңыз жайлы айтып отыра беретін орнымыз бар, бірақ бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Мына сондықтан өзіңіздің оқырмандарыңызға, сүйікті көрерменіңізге, осы қала тұрғындарына айтар ыстық тілегіңіз болса, сөз кезегі өзіңізде. Мархабат. Менің айтатыным, өткен тәуелсіздік мерекесімен және де келе жатқан жаңа жылдарыңызбен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Осы басымыздан өткен індеттен аман есен құтылып, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, дендеріңіз сау болсын, келер жылда тек қана жақсылық болсын, жаңа табыстарға жете беріңіздер. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сізге де рахмет әпке, көп-көп келіп осындай сүбелі сұхбат құрғаныңызға, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Иә, көрерменіңіз көбейе берсін, бұдан да үлкен биіктерден көріне беріңіз. Мынау жаңа айтып жатырмыз ғой, сіздің образыңызды керемет аша білген сериал болды деп, бұдан кейінгі жететін жетістігіңіз біздің халықты мүлдем таңғалта берсін. Оскар сыйлығына дейін барыңыз деп тілейміз. Сендердің бергендерің болды маған сол Оскардың.